Осындай да достарымыз болады. Брат кеше 100 000 теңге көтеріп тұрған жерімнен бір командаға атап кетеді ғой, сөйтіп дымы-тамы қағасың 100 000 теңге. Қой, қойсайшы сол ставкам. Қоямын ғой, оны қоя берші. Қашан қоясың? Қоямын, қоямын. Бүгін кешке қоямын. Реал жібі победа деп отырмын бүгін өзім. Ей, мынауың түбі жақсылыққа апармайды. Ей, енді жақсылыққа апармаған несің? Байдей бар ғой, мен осы ставка тігіп жүргенім бар ғой, негізі үкіметтің кінәсі ғой, білесің ба? Ей, сау. Назарбаев звондап саған, жібі коэффициент көреді, 10 000 теңге тігіп жібер деп айтпаған шығар? Мен үйтіп айтпаса да, енді жұмыс жоқ, өзің білесің, қайда барсаң да таныстарын алады. Жоқ дегенде ақша сұрайды ғой. Ей, мен бір досым кафе ашып жатыр. Сол жерге жұмысшы керек дейді. Официант бол 100 000 теңге. Айына ма, сағатына ма? Сағатына табатын. Сен андай емес шығарсың. Ей, одан да 10 000 теңге 10 коэффициентке қойып, бір күнде 100 000 сразу көтеріп алсам мен бұны. Айына жүрген жоқ. Ей, зато ол жерде 10 000 теңге қойып, қашан шығады екен деп уайымдап отырмайсың. Жыбы 100 000 түсіп отырады да айына. Қойшы. Онда жақсы екен.